Келесі жылы Алматыда 7-20-25 ипотекалық бағдарламасы бойынша ең көп пәтер Алатау және Медеу аудандарында беріледі. Бұл туралы баспана ипотекалық ұйымының сыртқы байланыстар қызметі жетекшісінің орынбасары Айбар Олжаев хабарлады. Сонымен қатар бағдарлама талаптарына сай келетін пәтерлер ішінара қаланың орталықтарындағы тұрғын үй кешендерінде де бар. Статистикаға жүгінсек, аталған бағдарлама бойынша банктер осы уақытқа дейін құны 39 миллиард теңге болатын 3200 өтінішті мақұлдаған. Айта кетейік, несені беру немесе бермеу туралы шешім қабылдау банктің еншісінде, сондықтан қолжетімді пәтер алғысы келетін азаматтар өздерінің несие тарихын білдірмегендері абзал. Баспана ипотекалық ұйымының өкілдері 7-20-25 бағдарламасының жылжымайтын мүлік нарығына ықпалы туралы да айтып берді. Бағаға біз тікелей әсер ете алмаймыз. Бірақ бағдарламаны өзі шектеу қойған, құрылыс салушы әрине біледі, ол 25 миллион деген асып кете алмайды. Алматы қаласы бойынша, Астана қаласы бойынша мысалы, басқа өңірлерде ол 15 миллион деген асып кете алмайды. Асып кетсе бағдарлама бойынша сата алмай қалады. Сонда олар да әрине қатты бір өсім болады деген болжау жоқ, бірақ оның ішінде шағын жаңағы 3%, 5% дейміз, сондай бір ауытқулар болуы мүмкін. Ол ең біріншіден сезонға байланысты.